ауылдық жерлерде жалдамалы тұрғын үй салған жұмыс берушілер 5 миллион теңге көлемінде субсидия алады мемлекет басшысы ауылдарда өз қызметкерлеріне баспана салатын жұмыс берушілердің шығынын өтеу туралы тапсырма берген болатын осыған сәйкес өнеркәсіп және құрылыс министрлігі субсидияның тесті қағидасын әзірлеп бекітті бұл 75 тен 100 шаршы метрге дейінгі тұрғын үй шығынын жабады субсидия алу үшін жұмыс берушілер қызметкермен 5 жылға еңбек шартын жасауы тиіс сондай ақ пайдалануға берілген үйге ауыртпалықтардың болмауын қамтамасыз ету керек бұл ретте үй салуды жоспарлайтын ауылдардың тізімін жергілікті атқарушы органдар айқындауы қажет ал қала аудан орталықтары кенттерге отыз шақырым жерде орналасқан ауылдар бұл санатқа кірмейді бағдарлама 15 бесінші қаңтардан бастап күшіне енетін болады